Bugün 30-cı qarası 2020-cı yıl. Keşke saat Astana vaqtının 17 şaması. Мынау андағы транспортниктер дейміз ғой, жылжымалы көлік бақылау. Тұрды ғой ана газелдер, қашып кеткендер, солардың қызметтік орындарына келе жатырмыз. Шымкент қаласы міне Әли Молдағұлова 4B. Мына жерде дезинфицирующий коврик жоқ. Флактор Қазақстан ағылшын тілінде жазылған латинскийде. Міне, қазақшасы Қазақстан Республикасы, Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі көлік комитетінің Шымкент қаласы бойынша көлік бақылау инспекциясы. Коврик жоқ. Assalamu alaikum. Maske kayda. Hop. Mende. Mende? Jok. Neñizde jok ko deyim da. Tağıp almaysız ba? Tağpaysız ya. Biz bastıklar var mı bastıklarga kirip çıkayık de? Kim et familiyası hareket bastıkın? Jok kanseleriyadan şakırmış. Jana bastığın atı kim et familiyası? Şirke yazılmadan şir ilinmeyen işte mi yok? Yok. Stent yok. Stent yok ya. Stent bulu görüp mi getirdi? Stent yok. Ne oldu mu ki? Tamam. Şipay. Bana kız var eken. Gülmira. Gülmira Hanım. Bizler maşını rezim biz. Nasıl hadit yapıp koyduk? Маска тағасаңшы. Мына жерден ашты, өзі кірді. Масксыз, рахат. Біз де алып кіре берейік па? Ананы алып кіре берейік. Карта. Карта тұр. Сотқа жүрмей. Масксыз кіріп шығып отыр да. Водительдер ғой кешегі сияқты. Карантин жоқ па бұл жерде? Бұл жерде карантин жоқ па? Біткен ба бұларға? Мынадан түседі да мүгедек кейіннен вообще басынан айырылады. Мына жақтың пандусына қара. Иә, сырттан түсірейік та. Мына пандус. Пандусты көріп тұрсыздар ма? Не деген мынау? Ешбір ұстайтын қауіпті. Қауіпті және қауіпсіздігі жоқ. Ешбір ұстайтыны. Арқанмен тартатын сияқты ғой. Мыналар істей ме екен? Әлі келген жоқ па? Секретарша. Бәрібір секретарша. Маска келмейді екен соншалар. Штраф төлеп көрмеген соң дей ме? Саламатсыз. Лично приемға қалай жазылса болады бастыққа ма? Иә. Бастықтарыңыз кім негізі? Я руководитель Али Юрьевич. Исполняющий обязанности, да? Фамилиясы? Я руководитель. Петухов. Петухов? Али Юрьевич. Я сол кісіге лично приемға жазылайын деп едік та. Сіз кім боласыз? Секретаршы. Еліңіз бар ма? Бейджіңіз, құжаттарыңыз? Неге? Осында істейсіз ба? Секретарь емес, официально негізі приемда отырамын. Официально сіз осы... Бұл госучреждение ғой, иә? Госучреждениеде жұмыс істейсіз ба? Иә. Енді істесеңіз енді болу керек қой, бейджік. Сіздің фамилия атыңызды? Қоғам белсендісіз. Сол кісінің алдына кіргіміз келіп жатыр. Журналыңыз бар ма, тіркеп алатын? Сіз приеммен айналысасыз ба негізі? Сол қай заңға сәйкес прием жүргізіледі госучреждениелерде, білесіз ба? Оны сақтарасыз деп жауап бере алмаймын. Неге? Қалай? Хотите кіресіздер ма? Иә. Кірейік та.
Назар аударыңыз. Аудио және видео бейне жазба жүргізілуде. Бізде де жүргізіліп жатыр. Назар аудармаймыз. Құрметті келушілер, ғимаратқа кірер алдында ұялы телефондарыңызды сөндіріп, арнайы жәшікке қалдырып кетулеріңізді сұраймыз. Бол телефондарына. Ассаламу алейкум. Жақсы екен, іштегілер маскамен жүреді екен, е? Іштегі қызметкерлер да, ішінде жүргендер. Бағана бір екі үш қызметкерлер маскасыз жүрді. Ал ауызда отырған анау охрана ма бағана? Сол маскасы жоқ. Ескерттік, ескертсек те тақпай жатыр. Қазақтың талаптарды орындау міндетсіздер ма? Жоқ па? Мен Қазақстан Республикасының азаматы. Мен ұлттық банк. Сіз кім боласыз? Мен ФДС-тен. ФДС. Транспортердің астында қалалық автобус. ФДС-тен не? ФДС центр диспетчерский службы. Типа оперативный сотрудник сияқты. Дежурный сияқты. Сіздердің қызметкерлеріңіз үстіне көп жалобы түсіп отыр. Қандай қызметкер? Сіздердің транспортный контроль бар ба? Өзі екі ақ машина ба? Сіздің қағаздарыңыз бар. Қағаздарыңыз бар. Автобустармен жұмыс істейсіздер, қоғамдық көлік құралдарымен. Біз именно транспортный контрольдің екі көлік бар, газет. Оның 115 көлік. Жақсы. Мақұл, бұл енді қоғамдық көлік құралдарына жауаптымыз деп отыр ғой. Иә, дұрыс па? Мен түсінгем. Анада бір Яндекс таксистерді шақырып бір видео тарап кетті ғой, білесіз ба? Иә, бұны көрмедім. Осы жердің қызметкерлері болып шықты да сол кісілер. Сол осылар ғой. Это пассажирский перевозка в Сыворочную. Автобус в городском. А такси есть? А такси, такси. Сері көпір жасамаңыз? Иә. Иә, сері көпір. Біздің жеке данныйларымыз бар. Бұл құжатты мен сізге таныстырып қой, тіркеу үшін, журналымызға беріп қойыңыздар. Сері көпір кімей үшін керек? Етір кредит алсаңыз беті. Мен есімдерімді жазбайын керек. Жоқ, сізде арнайы база бар ғой? Иә. Базаға тіркеуіңіз керек қой сіз. Негізі өзіңіз жұмысыңызды білесіз ба? Қай заңда жазылған? Мына личный приемға қалай адамдармен жұмыс істейді, қалай қабылдайды, қалай тіркейді, білесіз ба соны? Функциялық міндеттемелеріңізде бар ма сол копия жазып алу? Жоқ. Жоқ, иә? Демек, неге алып жатырсыз копияңызды? Восстановление правительствоның білесіз ба? 560-шы номер, 8 сентябрьда шыққан премьер-министр Мамин қол қойылған. Адамдарды лично приемға қалай қабылдау керек дегенді білесіз ба? Қалай қабылдау керек? Я деп қойсыз, білмей тұрсыз ба? Тіркедіңіз ба? Қазір бас. Қазір шығып кетті ғой, сіздер среда күні келіңіздер, хорошо? А среда күні кіре береміз ба? Алдына? Сонда ана мына база данныйға жазбайсыз, иә? Немесе журнал, тіркеу журналдары жоқ па? Мына қағазға жаздыңыз. Болды ма? Астында приемныйда ше, сіздерді информационный стенд болу керек. Бұл жерде басшысы кім, замдары кім, қабылдайтын күні, уақыты, несі, телефон номері болу керек. Одан кейін служба безопасности бар ма сіздерде? Мен жауап бере алмаймын, үшін менің неме жоқ. Бұл жерде қазір кім бар? Өзі бір бастық бар ма екен? Например, петухтың орнына біздің
жооптарыңызды қанағаттандыратын адам бар ма? Топ беріңізші сон. Біздің аттарымызды жазып алды. Ондай журналға да тіркелген екен. Бұл жер уже барда деген. Сөз жол бойынша. Өз-өзіне қызмет көрсету орны дейді, иә? YouTube'da каналымызды қойып беріп кетейік та. Ана следующий деген басып қойып шекейік. Өзіміз кешегі қоятты. Бар ма екен? Маскадағы болыпты ана кісі. Білмеймін, үндемеді, сөйлемеді. Бәрі маскадағы болыпты. Сізді басқа бір істер ма? Жаңа хатшы қыз бастықтың орнына хотя бы орынбасар болса деп сұрақтарымыз бар еді. Жоқ, дұрыс қой, енді жиналысқа кеттің ғой, біз білмейміз ғой, хатшы. Жоқ, бастық жоқ, петухтың орнына кім бар дедік та, жауап береді. Не тіркеу білмейді, не тіркеу журналын білмей жатыр, өзінің функциялдық міндеттемелерін білмей жатыр. Соған кім бар құрама басшылардан? Сырда күн нешеге келетін болдық? 11-ге. Негізі неше зам бар сізде? Бізде негізі басшымыз ауысып кетті да, басқа жерге басқа өтті және ана. И содан кейін бізде басшы енді тағайындалады. Қазір тіпті үйге руководитель болып отыр да. Жоқ, енді орынбасар штаб бойынша бар ма? Штаб бойынша орынбасар негізі. Алдында осы кісілер бар. Сөйтіп оны үйге руководитель алып қазір ешкім жоқ. Жоқ, график приема неге жоқ деймін да, астында болу керек қой. Телефоныңыз ә? Жақсы, сау болыңыз, қандас. Парковкасын көріп келейік. Бағана мүгедектердің пандусы бар. Соған арналған мүгедек автотұрақтары бар ма, мүгедектерге арналған? Негізі ол есік кіреберіс алдына ең жақын орындарға қойылу керек. Мына жерде өздеріңіз көріп тұрғандай мүгедектерге арналған автотұрақ орын жоқ. Мынандай күшті-күшті номерлердік қызметкерлер келеді екен. Номерлер бір-бірінен өтеді. Ой, бұл мына номерлер деген. Неткен номерлер дейді, неткен көліктер. Міне, мүгедектер мына жерлерге ма орнату керек қой? Мына жерге. Бірақ жоқ.